Ал Францияда бой тасалап жүрген Храпуновтың құдасы Мұхтар Әблязовты бас прокуратура Астанаға келтіру үшін барын салуда. Ведомство шақыртуда оқырманы мен таралымы ең көп Ля Фигаро газетінде жариялапты. Онда адвокатын ертіп 16 тамыздан қалмай Астанадағы бас прокуратураға жету талап етілген. Айта кетейік, қазір олигархтың өзі Францияда тұрып жатыр. Бұған дейін прокурорлар оны отандық ақпарат құралдар арқылы шақырғанды. Бұл жолы Мұхтар Әблязовтан жымқырған миллиардтар емес, банкир Ержан Тәтішевті қасақана өлтіру ісі бойынша жауап алынбақ. Басты қадағалаушы оған Әблязовтың бұл қылмысқа қатысы барын дәлелдейтін нақты айғақтар жиналғанын мәлімдеген болатын.